дәріс болған кезде біз үйде болдық, балам екеуміз. Азанда мында үлкен қызмен отырдым әңгімес. Сол кезде мына жақтан бір өрт шықты. Онда біз өзіміз қашып қала чемедан бар шықтық. Ересейлер сынған кезде біз қораға қарай қаштық. Мына үш талдың түбінде жаттық. Ініміз садикте балабақшада тұр мына жері. Сөйтіп мамам екеуміз балабақшаға барып ініміздің садигіндегі машинамен қаштық. Мен үйде болдым, үйде шығып шығып байтты шығарып қаға қораға қолқан болды. Маған қашындар еді, мен үйге жүгіріп кеп, бірінші ағам айттым, ол тиісті документтерді жинап, үйдің есігін құлдап, сыртқа шығып кеттік. Осыны қашып шықты шешемізді, кеш шешеміз деп таппадық, кешке сағат 8:30-ға тауып алдық. Бірінші барымнан шыққаннан кейін бізге көршіміз звондады, үйлерінің есігін ашты, өртеп кеттіреді. Келген негізі бірінші күннен бастап ше. Одан кейін Қаздани Мамет бізде жатқаны 48 негізі тіркелгенде мына кісілер енді бізге келеді. 48 отбасы. Иә, 48 отбасы, бірақ бізге олар келеді. Бірақ жалпы жатқаны жаңағындай 38 отбасы. И оның ішінде жаңағындай біз өз еркімен кеткендер бар, жа кішкене шамалы. Келтіріп, сол үйдің басына отырамыз дегендер, олар үйлеріне оралып жатырды, қалғандар осы жерде жатыр. Қазір, иә, мектепте жатады, төрт мезгіл тамағы бар. Осы жерде қазір жатады. Қай уақытта келесің, уақыт емес. Оны толық білмейді екенбіз. Ана жақ үйлер салынып кеткенге дейін. Жоқ, тамақ істеуге мысалы өзіміздің ерікті мұғалімдеріміз келген, көмектесуге. Одан кейін директорымыз да осы жерде, завучтарымыз да осы жерде, бәріміз біргеміз. Күндіз кезекшілікке мұғалімдеріміз түседі, ер мұғалімдеріміз. И тазалау жұмыстары бірінші қалыпқа келтіру үшін жатқызудан бастап біз мұғалімдер жұмыс жасады осы жерде. Волонтерлер де келіп жұмыс жасады, әлі күнге дейін бар қазір. Бұл кісінің үйі полный жанып кеткен, өртеніп кеткен. Ішінен бір қасық алып шығамаған, 48 жыл жинаған дүние мүлкінің бәрі өртеніп кетті. Қазір өкімет тарапынан ешқандай жәрдем келіп жатқан жоқ бұл кісіге. Бұл кісінің мен шешем, әкем бар инвалид кісі, қазір басқа жерде жатыр. Өйткені мына жерде жататындай жағдай жоқ, бір орында жатып бүкіл затын істейтін кісі ол. Ешқандай өкімет тарапынан жәрдем келіп жатқан жоқ бұл кісілерге. Мына жерге әкеп тастады, жатқаны болмаса, бірақ үй салынып, мына инвалид кісі жағдайын сұрап әкемнің ешкім келіп жатқан жоқ, неғып жатқан жоқ сол. 8 семья үйсіз-күйсіз қалды да, ештеңке дүние мүлік алған жоқпыз. Аламадық, өзіміз қашып құтылдық әйтеуір, зорға дегенде. Шалымызды сүйреліп, келсек үйіміз жанып кеткен түгі жоқ. Каждый дом по пришествии сюда мы заполняли акт. Называется он дефектный. В каждый дом заходим и знакомимся с хозяевами. Столкнулись с такой сложностью, что хозяевов нету. Потому что после ситуации, которая здесь произошла, были моменты, когда хозяева уезжали в другие города. Плюс еще квартиранты жили. Үйде кешегі осы жарысты ағы бөлмеден балқысынып төмен қарай түскен балқылер. Әйнегестер жарысып қоған. Соны іске кірісіп, қолға алып істеп берсе, өтіншіп сол басташы. Наразылық білдіргенде бұлай, келген адамдар, жаңағы жұмысқа келген адамдар. Мұны тамы кішкентай, біз істеймейміз, оны ақшасы аз деп кетіп отырған көрінеді. Жаңа айтты да өшеді басшылардың өзі. Ең сонда мені жағдайыма қарап, істеген неме қарап істесем, мен баста шамам келген осы болған, осы тамғада. Осымен отырғаныма біраз жыл болды қазір.
Бригада пришла, они сегодня уже сейчас начнут. Здесь у вас же будет, как мы вам и говорили, эту комнату всю полностью заштукатурят, что отпадает, снимут, положат новую штукатурку, зашпаклюют, покрасят. С вот этой стеной, смотрите, такое решение, что, как и говорили, зальют полностью по всему периметру сейсмопояс и над вот этой стеной с арматурой бетон зальют, чтобы вот эту эта стена связана была с этой стеной, она будет ее держать. Полностью, да, вот как здесь на полу рисовали? Сейчас вот эту стену литровую, да? Нет, все снимут и сверху зальют бетонный пояс и завяжут с вот этой стеной. Вот эти кирпич снимать будут, да? Нет, кирпич останется, но они его укрепят. Мы это все укрепим, сделаем. Видимо, жители собираются, и один говорит, у меня рама поломана, мне будут делать. А он говорит, а почему мне не делать? Я тоже хочу новую раму. То есть мы столкнулись с тем, что жители уже не то, что хотят восстановить, они, пользуясь случаем, хотят приукрасить свое жилище. То есть они уже хотят, чтобы были окна, внутри уже все покрашено. Они хотят другую дверь, они хотят кровлю, чтобы у них было 100% новое. Үйдің артынан бастап, балына ұрған, содан бүкіл мына 50 метр құраның барлығын балына ұрып, ана ортасында ысырапиласын бәрін сындырып жібере берген. Үйдің ішінің патологының бәрі түскен. Балалар қазір жақсы істеп жатыр, көңілімізден шығып жатыр. Құдай қаласа, енді барлығын істеп береміз деп уәде беріп жатыр ғой. Қашан бітіреміз? Осы біздікіне кеш келді өзі. Ана рабошылар болмады ғой алғашқыда. Қазір қолға алып, осы бір аптаның көлемінде үйіміздің төбесін бәрін полный өзіміз алдық. Бұлар жақсылап істеп жатыр. Енді ырзамыз бұларға. Вызырыптың несінен кіріше жарамай қалған, сырттары кеткен, ішке нелерге зақым келген стеналардың бәріне. Бірақ өзінде астында үстінде сейсмопояс бар еді менде. Содан қайта дуалдың жағын қалған. Мына терезенің бәрін ауыстырып берді. Сыртқы жағы почти айтып жатырмын ғой 90-95% жобаға келді. Енді ішін істейміз деп жатыр ғой фермалар. Ішін істейміз, құдай қаласа болып қалады. Фермаға рахмет, осындай жаңағы қолға алып бәріміз бірге деп атсалысып жатқандарына. Әйтеуір елдің бірлігі, әйтеуір екенін біліп жатырмыз. Мы
отвечаем за ремонтно-восстановительные работы. Кровля, отделка, окна, двери и так далее. В первую очередь мы решили восстановить кровлю и фасад, а точнее именно окна. А дальше уже переходим во внутреннюю отделку. Параллельно. Жара никак в Астане. И условия совсем другие. Енді арс өзіміздің туып өскен жеріміз, ешқандай да қимаймыз, қаншалықты жарыс болған күнде де. Барлығымыз жұмысымыз осы жерде нан тауып отқан жеріміз. Енді басқа жаққа бара алмаймыз. Сондықтан осы жер келешекте гүлденеді деп ойлаймын. Бұрынғы қалпына келеді. Қайтадан сол тыныш өміріміз, бейбіт өміріміз басталады. Осы жерде немеремізбен барлығымыз жақсы өмір сүреміз деп ойлаймын. Жоқ, мен өскенде бұл Арыстық қаласына тұрғым келмейді. Неге? Әлі де күн осында жарылыс болады деген күмәні бар. Қорқыныш бар әлі де. Тұрмаймыз деп не алмай, мен мына баяншасты орнын одарысын азайтып, басқа қалып, қаламыз гүлденіп, бүкіл Қазақстан күш салып жатыр ғой фермалар. Ал енді ертең гүлденіп жатса, енді мысалы баяншасымыз азайып кетіп, архивіне бұндай болмайды деп қайталанбайды десе, онда қаяққа барамыз осы жерді маған? Үйімізді тастап кетпейміз ғой. Ол кеше мысалы өзімізде біраз ашумен шықтық, басқа қылдық қой. Ол енді жәнде үйді тастаған келешегі жайлап-жайлап кетуі мүмкін. Негізі бұл жерлерге көп жер берілмеу керек. Сырттан осы жерге берілетін жерді басқа жерлерде жер көп қой. Қазақстанның Шымкент облысында да қаншама жерлер бар. Вы знаете, мне, возможно, повезло, в этот момент меня не было в городе. Я была в Шымкенте на работе. Мне сын позвонил 9:30 со стороны, он в Астане живет. Спросил: мама, где вы находитесь? Я говорю: на работе, собираюсь домой ехать. Он мне сказал: мам, не езжайте, там горит наш военвед. Ну, я так и осталась в Шымкенте, но тоже пережила это горе. Скажите, а вы когда вернулись в себя? Мы приехали 28 июня, когда нам уже разрешили въехать в город. Приехали, конечно, были. Тяжело вспоминать. Я хотя и не была в этот момент. Мы до сих пор не можем успокоиться. Как-то заехали в город, вся такая разруха. Особенно, когда подошли к этому дому своему. Как-то мы не ожидали такого, хотя и видели все это, но не ожидали мы действительно, с чем мы столкнулись, разруха. Я не хочу кривить душу и обманывать. Мы просто ждем, когда восстановят нам наше жилье, а о будущем мы не думаем. Угу. Мы уже привыкли жить сегодняшним днем. Мы не планируем будущее свое. Вот как есть оно, мы живем. А дальнейшее мы даже и не думаем, что с нами будет, как будет. Ну, конечно, многие жители уезжают. Но мы пока на этой точке. Восстановить свое жилье, а потом дальше. Жизнь покажет.